Қостанай облысының басшылары Ресейдің шекаралас жатқан Челябі облысымен әріптестік туралы келісімге қол қойды. Кездесу көршілдің Челябі қаласында өтті. Мұнда Қостанайдан бір топ бизнес өкілдері мен аймақ басшылары арнайы сапармен келген. Мақсат қос өңірдің арасындағы сауда өндірістік, ғылыми техникалық және рухани мәдени байланысты дамыту. Қош келдіңіздер қонақтар! Ресейліктер отандастарымызды нан мен тұз ұсынып, ерекше сый құрметпен қарсы алды. Мұнан соң облыс орталығындағы ірі өндіріс орындарын аралатты. Соның бірі Челябі құбыр жасау зауыты. Бұл жерден жылына 600 мың тонна өнім шығарылады. Алып кәсіпорында шикізатпен тоқтаусыз қамтамасыз етуде Қазақстанның да үлесі бар. Мы в основном имеем железорудное сырье. Бізде темірген-дің шикізат өндіріледі. Оның басым бөлігі Магнитогорск қаласына жөнелтіліп, сол жерде метал айналады. Сіздер сол металдан жоғары сұранысқа ие сапалы дүние жасап отырсыздар. Ал Чурилова агрокешенінің жылыжайы Ресейдегі ең ірі 5 көкөніс өндірушілердің қатарына кіреді. Оның жер аумағы 25 гектар, 600 адам еңбек етеді. Жылыжай күніне 20 тонна қияр мен қызанақ және 1000 түп аскөкті саудаға шығарады. Агрокешенінің жұмысы қостанайлықтарды ерекше қызықтырды. Себебі тобыл өңіріде осындай өндіріс түріне мұқтаж. Мы выращиваем овощи круглогодично. Біз көкөністі жылоникай үздіксіз өндіреміз. Өсімдік тамшылату арқылы суарылады. Жасанды жарық пен микроклимат өнімділік көрсеткішін арттырып отыр. Бұл қолданып отырғанымыз Голландия технологиясы. Қазақстан мен Орал өңірінің 2014 жылдың бірінші жартысындағы тауар айналымы 11 миллиард 827 миллион ақш долларына жеткен. Сонымен қатар Челябі облысында қазақстандық заңды және жеке тұлғалар құрылтайшылық ететін 129 коммерциялық кәсіпорын бар. Кездесу соңында екі облыс арасында 2018 жылға дейінгі әріптестік келісімге қол қойылды. Енді осы мәміле аясында экономикалық қарым-қатынасты дамыту жолға қойылады. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Ресей.